бүгін таңертең алматы екатеринбург автожолында қираған транспорттан жолаушылар шұғыл эвакуацияланды автобус ақауланып отыздан астам адам оның ішінде екі бала ендалада далада жол бойында қалған құтқарушылар мен полицейлер жедел көмекке жетті рейстік автобус астана шымкент бағыты бойынша қозғалған алайда 9 жүзінші шақырымнан кейін техникалық қау орын алған қара жолдың бойында қаңтарылып қалған автобусты қарағанды облысы полиция департаментінің патрульдік полиция батальоны байқаған жүргізуші офицерлерге маршруттың солтүстік астанадан шыққанын және салонда 30 жолаушы бар екенін оның екеуі бала екі жүргізуші бар екенін мәлімдеген экипаж жедел әрекетке көшіп сәлден соң құтқарушылар көмекке келді артынша жолаушылар ақсу айылы мештіне жеткізіліп ыстық шай беріліп қолайлы жағдай жасалды